Ал мә саған болса, Франклин, ұсталдың ба? Енді сен ешқашан да мына жақтан қашып құтыла алмайсың. Ал жүгірмек, енді мен полицейский сені осы түрмеге қамайтын боламын. Мәссаған, аға, мені не үшін мұнда қамап қойдыңыз? Е, майыр болса, мына полицейский шынымен де жаман екен. Мен жай ғана мектептен қайтып бара жатқан кезде мына мені ұстап алды. Е, ма, достар, мәссаған, болса, мына полицейский бізді осы түрмеге қамап тастады ғой. Мен Франклин шынымен де осы жолы мектепке бара жатқан кезде осы полицейский ұстап алды. Е, майыр болса, шынымен де мені шатастырып алды ғой деймін. Бірақ бұл полицейский зұлым сияқты ғой деймін. Е, майыр болса, мына түрме не деген жаман? Мына түрменің ішінің бәрі быт шығып жатыр ғой. Так, мына қол жуса бола ма екен? Мәссаған, болса, мына жақта қол жууға да болмайды. Мына кислота ма, бір нәрсе тұр ғой. Так, жақындамай ақ қояйын, әйтпесе шынымен де мына қолдарым осы кислотаға күйіп кетеді. Так, мына туалетте осындай пауктар тұр ма? Мәссаған, мына түрме не деген быт шығып жатыр? Базар жоқ, мына полицейский шынымен де мына жақта қарамайды ғой деймін. Е, май болса, полицейский мына жақта тұр. Мәссаған, полицейский аға, мені жіберіңіз. Е, жабылды, сен мына жақта ешқашан да қаша алмайсың. Сен, Франклин, енді алдыңғы жолы дүкенге 10 теңге бермеген үшін осы түрмеде қамалатын боласың. Мәссаған, дүкенге 10 теңге бермеген үшін мені осы жаққа қамап қойған ба? Базар жоқ, мына полицейский шынымен де жаман екен. Так, жарайды, достар, мына жерден қашып кетуіміз керекпіз. Так, мына қолымызда кісенді шешіп тастайтын құрылғы ғой деймін. Так, давайте шешіп тастайық. Мәссаған, күтемін, міне, шынымен де қолымның кісенін шешіп тастадым. Енді қазір осы жақтан шыға берсе болады ғой деймін. Так, достар, мәссаған, болса, мына шынымен түрмеден қашатын жер ғой деймін. Мына жақтан секіретін болсақ, шынымен де мына суға батып кетеміз. Так, лучше біз басқа жерге баруымыз керекпіз. Ал так, достар, тезірек баруымыз керекпіз, әйтпесе қазір мына полицейский аға бізді ұстап алуы мүмкін. Так, давайте, кеттік, кеттік. Е, май, түрменің бәрі осы сынып бұзылып жатыр. Ал так, давайте, кеттік. Енді қазір мына жаққа бару керек сияқты деймін. Так, достар, қараңдар, мәссаған, болса, мына жақта осылай кислота тұр ғой. Базар жоқ, мына түрмесінің бәрі быт шығып жатыр ғой деймін. Так, давайте, кеттік. Мына жерде шынымен де мына кислота ма, не өзі? Мәссаған, болса, бұған түсетін болсаң, шынымен де түрмеден қаша алмайтын сияқтысың ғой деймін. Ал так, давайте, кеттік. Так, мына жақта осы кислотаның көзін құрт деп жатыр ғой. Қазір ондай болса, мына трубаны басатын боламыз. Так, мына жақта тағы да труба бар екен, солардың қазір барлығын да басып, шынымен де мына түрмеден қашып кетуіміз керекпіз. Әйтпесе шынымен де мына полицейский бізді ешқашан да жібермейтін сияқты ғой деймін. Так, қазір мына трубалардың бәрін босатып тастап, осы жерде кислотаның бәрін көзін құртайық. Шынымен де кислотамен жүру ыңғайсыз. Так, давайте, кеттік. Міне, соңғы осы трубаны бастық. Ал достар, қараңдар, мәссаған, болса, міне, шынымен де кислота азайып қалды. Енді қазір мына жақтан спокойно бара берсек болады. Ал так, давайте, кеттік. Ондай болса, қазір былай кетіп, шынымен де осы түрмеден қашатын боламыз. Так, мәссаған, болса, мына жақта кислотаның көзін құртқаным дұрыс болды, әйтпесе мына жерден шыға алмаушы едік. Мәссаған, болса, мына жақта шынымен де осы пауктар толып тұр. Түрмені тазаламағалы біраз уақыт болған сияқты ғой деймін. Ал так, давайте, кеттік. Енді мына жақта есік ашылды ғой деймін. Ема, достар, мынау бағана полицейский жүрген коридор емес пе? Қазір шығатын болсақ, мына жерде шынымен де полицейский бар сияқты деймін. Так, давайте. Мәссаған, мына жақта скрытый кнопканы тап дей ма? Так, давайте, кеттік. Қазір осы жерден кнопканы іздейтін боламыз. Так, міне тұр ғой. Ема, болса, қазір осы кнопканы басып, енді біз, Франклин, мына жерден қашып кететін боламыз. Қазір бірінші болып осы жақтағы мына коридорға барайық. Так, мына жақта бағана полицейский тұрған еді. Так, достар, полицейский шынымен де осы жақта тұр ғой деймін. Мәссаған, достар, қараңдар. Ема, болса, полицейский мына жақта тұр ғой. Так, мына біздің артымыздан келе жатыр ғой деймін. Қазір полицейскийді алдап кетейік. Ал так, кеттік, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, мына полицейский біздің артымыздан келе жатыр. Так, мына жақта бір кілт бар екен. Қазір осы кілтті алып, так, мына кілт алынды ма? Алынба, енді алынды ғой деймін. Ал так, давайте, кеттік. Полицейскийді алдап кетейік. Ал, полицейский, сен ешқашан да бізді ұста алмайсың. Так, давайте, кеттік. Екінші этажына қарай. Екінші этажда не бар екен? Мына жақта шынымен де біреулерді қамап қойған ба? Так, достар, мәссаған, сонда Хаги Ваги емес па? Е, май, сонда полицейский шынымен де сонда Хаги Вагиді да түрмеге қамап қойған ба? Мәссаған, болса, шынымен де мықты екен. Так, давайте, кеттік. Қазір бізді көрмей тұрған кезде мына есікті ашып, ар жағына баратын боламыз. Так, мына жақта осылай тесік бар. Е, май, түрмесінің бәрі шынымен де быт шығып жатыр, бәрі бұзылып, тесіктері бәрі көрініп жатыр. Так, давайте, кеттік. Қазір енді осы паркурдан өтіп, мына түрмеден қайтсек те қашып кетуіміз керекпіз. Мәссаған, болса, шынымен де мына түрмеден қашу қиын болатын сияқты деймін, себебі осының барлығы шынымен мына бұзылып жатыр. Так, давайте, кеттік. Қазір осы вентиляцияның ішіне кіріп, былай сырғанатын боламыз. Так, мәссаған, болса, мына жерден құлап түстік қой. Е, майрик, болса, мына түрменің біз астынан кетіп қалған сияқтымыз ғой деймін. Мәссаған, болса, мына лава ма? Е, майрик, болса, түрменің астына осы лава бар ма, не? Так, давайте, кеттік. Е, майрик, болса, мына жерден құлап қалдық қой. Ал так, давайте, кеттік. Енді қазір мына жерден абайлап былай секіріп өтейік, әйтпесе құлайтын болсақ, шынымен де мына лавада күйіп кетеміз. Мәссаған, болса, шынымен де осы паркурден өтіп, қазір түрмеден қайтсек те қашып кетуіміз керекпіз. Так, мәссаған, болса, тағы да құлап түстің ғой. Е, майрик, болса, асықпай өту керек сияқты деймін, әйтпесе асығып өтетін болсам, қазір лаваға күйіп кетіп, охранник мені ұстап алуы мүмкін. Ал так, давайте, кеттік. Жаңа полицейский шынымен де өте зұлым екен, біздің көзімізді құртпақшы еді, бірақ біз қайтсек те одан қашып кетуіміз керекпіз. Так, мәссаған, болса, мына жерде от тұр ғой. Е, майрик, болса, мына оттан шынымен де өте қиын екен, бірақ қазір біз қайтсек те өтуіміз керекпіз. Ал так, давайте, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де міне үшінші от қалды. Қазір мына от өтіп кетсін. Так, так, давай. Мәссаған, болса, міне, өтіп кеттік. Енді қазір мына жаққа бару керек дей ма? Мәссаған, болса, шынымен де мына жерден өту қиын болу керек, бірақ біз ақырындап өтуіміз керекпіз. Ал так, давайте. Давайте кеттік. Мәссаған, шынымен де мына жақта бір кілт па, бір нәрсе тұр. Қазір осыны да алатын боламыз. Так, давайте кеттік. Мына жақта шынымен де бір нәрсе тұр. Қазір осыны алып, мына жерден қашып кететін боламыз. Ал, так, мәссаған, шынымен де қазір осы жаққа былай секіріп, былай өтіп кететін боламыз. Так, мына жақта бір пушка тұр. Қазір осы пушканың ішіне кіретін сияқтымыз ғой деймін. Так, достар, мәссаған, біз шынымен түрмеден қашып кеттік па? Әлде бұл түрме ме екен? Бірақ мына жер шынымен түрмеге ұқсайды. Так, достар, мынау кім өзі? Мәссаған, мынау да түрмеші ғой деймін. Бірақ түрі неткен жаман. Мәссаған, қазір бізді өткізе ме екен? Ема, достар, мына бізді өткізбейді ғой. Мәссаған, мына шынымен де зұлым екен. Так, давайте кеттік. Онда болса қазір мына жерде паркур өтуіміз керек сияқты деймін. Так, қазір мына жерде қоқыстардың үстінен былай секіріп, шынымен де осы ағаштың үстінен өтетін боламыз. Мына түрмеші шынымен де зұлым екен. Так, давайте кеттік. Мәссаған, мына бізге доп лақтырып жатыр ғой. Ема, осы жердің охраннигі ғой деймін. Так, давайте қазір кеттік. Мына доптың астына алып қалатын болсақ, шынымен де бізді естіп тастауы мүмкін. Так, міне, ақыр соңында өттік. Так, мына жақта енді не істеу керек? Так, мына жақта бір кнопка бар. Қазір осы кнопканы басып, шынымен де осы жерден өтіп кету керек сияқты деймін. Ал, так, давайте кеттік. Мәссаған, шынымен де мына жақта осылай кислота толып тұр. Мына түрменің бәріне жердің астына кислота кіріп кеткен сияқты деймін. Ал енді келесі болып мына жаққа баратын боламыз. Так, достар, мәссаған, мына жерде өту қиын ғой. Ема, мына жерде құлап қалдым ғой. Ал, жүгірмек, ұсталдың ба? Сен не, мен жені қашан деп пе едің? Қазір, Франклин, сенің көзін құртатын боламын. Түрмеңе бар, әйтпесе сені атып тастаймын. Мәссаған, жіберіңіз мені. Мен мында не үшін ұстап алдыңыз? Ал, балақай, сен менің асханама бекер келдің. Қазір мен асханашы сені жеп қоямын. Так, достар, мәссаған, мыналар шынымен де мені жемекші ғой деймін. Мәссаған, шынымен де бұлар мені көзін құртпақшы, бірақ қазір қайтсем де қашып кетуім керекпін. Ал, Франклин, бері кел. Сен не үшін қашып бара жатсың? Қазір мен түрмеші бәрібір де сені ұстап алатын боламын. Так, достар, мәссаған, мына шынымен де біздің көзімізді құртпақшы ғой деймін. Ема, міне, шынымен де жинайтын заттарды жинап алдым ғой деймін. Енді қайда бару керек? Ал, так, давайте кеттік, кеттік. Мәссаған, мына шынымен де біздің артымыздан келе жатыр. Мәссаған, шынымен де мына охранник жаман екен. Так, мына жақта коробкалар тұр. Коробкалар бір нәрсе істеу керек сияқты деймін. Так, мына жақта вентиляцияға бару керек сияқты. Онда болса қазір коробкаларды осында қойып, былай тастайтын боламын. Ал, так, давайте кеттік. Енді қазір мына жақта да коробканы былай қойып, шынымен де осы коробкалардың бәрін былай алып тастайтын боламыз. Ал, так, мәссаған, міне, шынымен де коробкалардың бәрін қойып шықтым, бірақ қазір міндім. Енді қазір мына жерден кіретін боламыз. Так, давайте кеттік. Мына вентиляцияның есігін ашып, ары қарай баратын боламыз. Ал, так, давайте кеттік. Енді біз қай жаққа барады екенбіз? Мына түрме неткен үлкен? Ема, болса ішінде бұзылған болса да, барлығы да үлкен екен. Так, мәссаған, мына жақта осылай балта сияқты бір нәрсе бар екен. Мәссаған, қазір осы испытанияда өтетін боламыз. Ал, так, давайте кеттік. Міне, біз, Франклин, осы жақтың бәрін өтіп кеттік. Мәссаған, мына жақта осындай ойыншықтар бар екен. Так, мына жақта тағы да мынандай бір нәрсе бар екен. Осыны да алып, арғы жаққа баратын боламыз. Так, мына жақта осындай лазер бар. Мәссаған, мына жақтан өте алмаймыз ғой деймін. Онда болса кеттік, осы төбеден өтетін боламыз. Так, мәссаған, шынымен де мына түрменің бәрінде лазер бар екен. Так, давайте кеттік. Енді ақырындап осы жерден өтіп, шынымен де мына түрмеден қашып кетеміз де, қайтсек те. Әйтпесе ана охранник бізді ешқашан да жібермейтін сияқты ғой деймін. Ол өте зұлым екен. Так, давайте кеттік. Қазір енді мына коробканы ал дей ма? Так, давайте алдық. Мәссаған, мына коробканы киіп алдым ғой. Ема, болса, так, давайте кеттік. Мына коробканы киіп алып, осылай өтетін боламыз. Мына жақта осындай тағы да испытание бар сияқты деймін. Ал, так, давайте кеттік. Қазір мына жерден өтіп кетеміз. Так, мына жерден құлап қалдық қой. Ал, так, онда болса қазір екінші рет былай өтетін боламыз. Мәссаған, мына испытаниялар шынымен де қиын болып бара жатыр, бірақ біз ақыр соңында өтетін боламыз. Мына жақта шынымен де шоколад па, бір нәрсе бар екен. Ема, түрменің өзінде де осындай бар деп ойламаппын. Ал, так, давайте кеттік. Енді қай жаққа баруымыз керек? А, мына жаққа баруымыз керек екен ғой. Мына жерде осындай вентиляция бар екен. Қазір осы вентиляцияның ішіне кіріп, ары жаққа баратын боламыз. Ал, так, давайте кеттік. Ема, мына жақта шынымен де жел соғып тұр, бірақ біз мына жерден өтіп, шынымен де осы түрмеден қашатын боламыз. Так, давайте кеттік. Мына жерде бір қайшы тұр екен. Мәссаған, қайшыны не істейміз? Қайшымен бір нәрсе істеуіміз керек сияқты деймін. Қазір қайшыны қолданып, шынымен де осы түрмеден қашатын боламыз. Так, мына жақта, а, мына қайшыны мына қағазды кесу үшін екен ғой. Так, давайте кеттік. Мына жерді кесіп, енді ар жаққа баратын боламыз. Так, достар, мәссаған, міне, шынымен де біз қашып бара жатырмыз. Ема, мына жерде түрмеші тұр ғой. Ал, балақай, сен не, мына жерден қашып құтылайын деп пе едің? Бірақ бұл түрме менікі. Сен менен ешқашан да қашып құтыла алмайсың. Мәссаған, достар, ема, мына бізді ешқашан да жібермейтін сияқты ғой деймін. Так, ема, бізде осындай қару жарақ бар ма? Қазір осының көзін құртатын боламыз. Мәссаған, ема, мына қару жарақпен қалай атады өзі, соны түсінбедім. Так, былай атады екен ғой. Ал, так, давайте кеттік. Қазір мына қару жарақпен осы түрмешіні ататын боламыз. Так, мына жақта осындай кішкентай түрмешілер пайда болды. Қазір осыдан да былай көзін құртатын боламыз. Так, мәссаған, шынымен де мынамен ату қиын екен, бірақ біз қазір қайтсек те осымен көзін құртатын боламыз. Ал, мәссаған, түрмеші, ема, мынаның шынымен де жаны көп екен, бірақ қазір осыны да былай көзін құртатын боламыз. Сөйтіп, шынымен де осы түрмеден қашатын боламыз. Так, мәссаған, шынымен де жаны көп екен, бірақ біз ақыр соңында осы түрмеден қашып, мына жақта осы зұлым охранниктің көзін құртатын боламыз. Ал, мәссаған. Мәссаған, Франклин, сен мені қалай ұрып жатсың? Ема, сен түрмеден қаша алмайсың. Ема, Франклин, сен осы үшін жауап беретін боласың. Так, достар, мәссаған, міне, шынымен де қашып кеттік қой. Ема, қазір мына қызыл кнопканы басып, мына жерден қашып кететін боламыз. Ал, так, давайте қаша беріңдер, балақайлар. Мына жерден, түрмеден шыға берсеңдер болады. Мәссаған, міне, шынымен де Хаги Вагиді барлығын да шығарып жібердік. Так, ема, керек болса енді мына түрмеден спокойно шыға берсек болады. Так, достар, мәссаған, міне, шынымен де біз түрмеден қашып кеткен сияқтымыз ғой деймін. Бірақ Бірақ біз қайда кетіп қалдық? Ема, болса, мына лава ма өзі, түсінбедім. Так, давайте кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де мынау түрменің аяқталмады ғой деймін. Ондай болса, қазір тезірек осы төбеден, осы вулканнан кетіп қаламыз. Мәссаған, болса, біз шынымен де мына вулканға құлап түскенбіз бе? Так, давайте кеттік. Енді мына жерден былай түсетін боламыз. Так, мына жерде қайда бару керек? Так, мына жерде мына жаққа түсу керек па, соны түсінбедім. Ема, болса, біз шынымен де осы испытаниені өтіп кеттік қой деймін. Так, давайте кеттік. Енді ары қарай біз мына жерден, түрмеден қаша берсек болады ғой деймін. Так, мәссаған, достар, ема, болса, біз шынымен түрмеден қашып кеттік қой. Мәссаған, түрменің аты Альбатрос дей ма? Ема, болса, шынымен де зұлым түрме екен. Ішінде барлығы бұзылып жатқан болса да, астына кислота ағып, охранниктері өте зұлым екен. Мәссаған, болса, қазір енді осы қайыққа отырып, мына түрмеден қаша берсек болады. Ал, так, давайте кеттік. Мына жерде қайықтың жүргізушісі ма? Так, давайте кеттік. Мәссаған, болса, міне, шынымен де кетіп қалдық. Базар жоқ, мына түрме шынымен де қорқынышты екен. Бірақ біз ақыр соңында осы түрмеден қашып, мына жаққа кеттік. Мәссаған, мына жақта не болып жатыр? Мына байлардың островы ғой деймін. Мәссаған, болса, шынымен де мына түрмеден қашып, енді мына островқа келдік. Ема, болса, мынау шынымен де менің островым сияқты ғой деймін. Ал, достар, міне, видео соңында келіп жетті. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк және подписка кнопкасын басуды ұмытпа. Ал ондай болса, сау болыңыздар.